Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Гүлжанат. Бүгін сіздерге өзімнің жақында ғашық болған бір рецептімен бөліскім келеді. Бұл апельсинді рулет. Дәмі өте керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер дегім келеді. Осы рулетті дайындаған кезде үйдің ішін апельсиннің ароматы алып кетеді. Рулет сонда жұмсақ, нәзік болып шығады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Рулетті дайындау үшін бізге қажет ингредиенттердің құрамын барлығын видеоның астына жазып қойдым. Ең алдымен ыдысқа жұмыртқаны саламыз. Оның үстіне қантты салып, миксермен жақсылап араластырамыз. Мен шамамен 6-7 минуттай араластырдым. Қоюланғанша, әппақ болып көпіргенше араластыру қажет. Өйткені біздің рулетіміз сол кезде жақсы көтеріледі. Енді бір апельсинді алып, сыртын жақсылап жуып тазалаңыздар. Оның цедрасын осылай үкіштен өткізуіміз керек. Арнайы цедра өткізетін үкіштен өткіземіз. Міне осындай болып шығады. Цедрасы тез алынғанын қаласаңыздар, жарты сағатқа мұздатқышқа қойып қоюға болады. Енді осы апельсинді алып, бірнеше бөлікке бөлеміз. Біз бұл жерде шырынын шығаруымыз керек. Яғни апельсиннен 40 мл шырыны қажет болады. Осы алынған шырынды және де цедраны жұмыртқалы массаға құямыз. Күнбағыс майын құямыз. Енді миксермен тағы да жақсылап араластырамыз. Шамамен 2-3 минуттай араластырдым. Ең соңында електен өткізіп, онымен қопсытқышты саламыз. Бұл жерде миксердің ең жай жылдамдығында араластырдым. Қаласаңыздар миксермен емес, жай ғана венчикпен немесе силиконды күрекшемен араластыруға болады. Противенге пергамент қағазын төсейміз. Қамырды құйып, осы рулеттің формасындай қылып, яғни тік төртбұрышты қылып жайып шығамыз. Осы уақытта пешті 180 градуста қыздырып қойыңыздар. Өйткені қызып тұрған пешке салсаңыздар, сіздердің қамырварыңыз жақсы болып көтеріледі. Рулеттің қамырын 180 градуста шамамен 10 минуттай пісіреміз. 10-15 минуттай осындай кішкене қызарады. Үстін басқан кезде жұмсақ болып тұрады. Тіпті ағаш таяқшамен тексерсеңіздер де болады. Енді противеннен түсіреміз. Бізге бөлек тағы пергамент қағазы қажет. Егер ондай пергамент қағазы болмаса, жай ғана мата сүлгіні пайдалансаңыздар болады. Оның бетіне осылай жауып, біз рулеттің қамырын пергамент қағазынан түсіруіміз қажет. Мінекей, бұл астыңғы жағы. Енді осының үстіне тағы да пайдаланған пергамент қағазымен жабамыз. Қазір рулет құсатып орауымыз қажет. Пергамент қағаз болмаса, жай ғана сүлгімен орауға болады. Қараңыздар, мына жерде видеода көрсетіліп тұр. Қатты тығыз орамаңыздар. Ең басты нәрсе, жай ғана ораңыздар. Қатты үстін басып, тығыз орасаңыздар, сынып қалуы мүмкін. Бұл жерде біз қазір кремін әлі жаққан жоқпыз, суыту үшін жасап қойдық. Осылай жай ғана орап, суытып қоямыз. Ал енді кремін жасаймыз. Ол үшін мен қаймақты крем пайдаланам. Оның ішіне қаймақ, сгущенка бар. Қант ұнтағы міндетті түрде және де апельсин қостым. Негізі бұл рулетке қалаған креміңізді пайдалансаңыздар болады. Менің каналымда кремдердің рецепттері өте көп, әртүрлі маймен жасалатын, клеймен жасалатын кремдер бар. Барлығы да өзіңіздің қалауыңызша. Қаймақты кремді жасау үшін қаймақ міндетті түрде 20% болу керек, және де дүкеннің қаймағы болу керек та, қою қаймақ болу керек. Оның үстіне қант ұнтағын салып, миксермен жақсылап араластырамын. Негізі көп қаймақтар бүйтіп миксермен араластырған кезде су болып кетіп жатады. Оның құрамы
жаңағы табиғи емес деген сөз. Кілегейден жасау керек негізі қаймақ. Сол кезде ол суға айналмай жақсы езіледі. Енді оның үстіне сгущенканы саламыз, тағы да жақсылап араластырамыз. Біздің креміміз дайын. Бұл жерде біздің жаңағы орап қойған рулетіміз толықтай суы керек. Бөлме температурасында толық суы керек, ыстық болмау керек. Осылай ортасын қараңыздар, қолыңызды қойып. Өйткені ыстық болса, сіздің креміңіз еріп кетуі мүмкін. Менде толықтай суыды. Енді кремді саламыз. Одан соң жақсылап видеода көрсетілгендей ораймыз. Менде апельсиннің кішкене ғана бөліктері қалды. Мен осылай ұсақтап турап рулеттің ортасына саламын. Одан әрі дәмді, әрі апельсинді болып шығуы үшін. Енді тығыз орасаңыздар болады. Видеода мына қараңыздар, мен тығыз орап жатырмын. Солай орасаңыздар болады, қорықпаңыздар. Ешқандай да жаңағы сынып кетпейді. Рулеттің осылай бетіндегі жаңағы қабығы сияқты алыну мүмкін, оған мән бермей қойыңыздар. Ең соңында мен оны толықтай алып тастаймын, әдемі болу үшін. Ол қатты міндетті емес. Оны жасыру үшін жаңа қант ұнтағын пайдалануға да болады, бірақ үстіне крем жаққанда қазір білінбей қалады. Енді арнайы ыдысқа саламын. Менде кішкене крем қалды. Соны 333 насадкамен жаңа кондитерлік қапшыққа салып, рулетімді әсемдеймін. Әсемдеу әрине өзіңіздің қалауыңызша. Бұл жерде бетіне жай ғана шоколад құйсаңыздар болады, крем қалса креммен жағып тастасаңыздар болады. Барлығы да өзіңіздің фантазияңызға қарай. Менде тағы бір апельсин бар. Соны мен ортасынан бөліп, жұқа қылып кестім, және де осылай орналастырдым. Менің ойымша әдемі болып шыққан сияқты. Мінекей достар, біздің рулет дайын. Кесілген кезде қараңыздар, өте жұмсақ болып кесіледі. Негізі рулет дайын болған соң тоңазытқышқа 1-2 сағатқа қойып қойғандарыңыз жақсы. Өйткені кремі сіңеді, одан әрі дәмді болады, формасын да жақсы ұстайды. Мен шамамен 2 сағатқа қойып қойдым. Мінекей рулеттің ортасы осындай болып шықты. Енді дәмін сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Шын айтайын, сіздерге осы рулет дайын болған кезде, үстелдің үстіне дастарханға қойып, отбасыма ұсынған кезде 10 минутта бұл рулет жоқ болды. Сол себептен міндетті түрде жасап көріңіздер.